Ассаламу алейкум, назарларыңызда информбюро жаңалықтары. Студияда мен Мақсат Толықбай. Алдымен бүгінгі күннің маңызды оқиғаларына қысқаша тоқталып өтсек. Мұнай және газ министрі Берік Толымбаев Болат Әбілевті не үшін сотқа берді? Процесс барысында оппозиция өкілі лауазымды тұлға туралы қандай құпия мәліметтерді жайып салды? Сот залынан Гүлбану Аниятқызы. Алматының көшелері неге жылда қайта-қайта жөнделе береді? Әлде бар кінә есіміп деме? Атырау облысы бюджетінің жартысын жымқырды деген Берік Ерісқалиевтің әкім болғанға дейін бизнесі болған ба? Қашқының туған әпкесі ел білмейтін қандай ақпарат жариялады? Ақтөбе түрмесіндегі 100-ден аса сотталушы неге топ-топ болып төбелесіп жатыр? Қазіргі мезгілде жаңа аталған мекемеде қалыпты жағдайда мекеме. Төтенше оқиға кезінде нақты қанша адамның жараланғаны неге айтылмайды? Мұнай және газ вице-министрі Берік Толымбаев оппозиционер Болат Әбіліптен 1 миллион доллар өтемақы талап етті. Сотқа жүгінген лауазымды шенеунік Әбіліп сайттар арқылы жалған ақпарат таратып, абыройымды төкті, беделіме нұқсан келтірді деп отыр. Алайда Болат Әбіліп қолымда Берік Толымбаевтың расымен де бизнеспен айналысқаны және біреулердің үлесін қайтармағаны жайлы нақты фактілерім бар дейді. Сот отырысынан тілші әңгімелейді. Мұнай және газ вице-министрі Берік Толымбаев пен Болат Әбілев арасындағы дауға қатысты сот процесі 4 айдан бері жалғасып келеді. Лауазымды шендінің шамдануына Әбілевтің интернет сайтына берген сұхбатында Толымбаев бизнес жүргізіп серіктес ретінде ақшасын қайтармаған деген сөзі себеп болған. Оның үсті мемлекеттік істер жөніндегі агенттік блогына белгісіз біреуден вице-министрді қаралаған хат түсіпті. Әбілев растаймын деп қол қойған шағымда Толымбаевты автоорталықтың бас директоры Андрей Чередниковке 1 миллион теңге үлесін төлемеген үшін айыптаған. Толымбаев Берік Батыс облысының әкімінің орынбасары болды. Мен оған звонить еттім, тікелей айттым, Берік, бұл не? Сен алдын, неге 5% қайтармайсың, Андрей Чередников? Ол жақсы, анау, бір аптада кейін қайтарды. Процесте өзі төбе көрсетпеген Берік Толымбаев өкілін жіберіпті. Вице-министрдің қорғаушысы Евгения Романованың айтуынша, Әбілев вице-министр бизнеспен айналысып, кәсіпкерлердің ақшасын қайтармаған деп жалған ақпарат таратқан. Азат партиясының төрағасы шенеуніктен кешірім сұрап, абыройын төккен үшін 1 миллион доллар моральдық шығын төлеуін сұрады. Болат Әбілев онлайн конференция барысында Берік Толымбаев туралы айтқандарын жоққа шығарсын, вице-министрдің бизнесі жайлы ақпараттар шындыққа жанаспайды. Алайда Әбілев судьядан вице-министр ақшасын бермей салпақтатып қойған кәсіпкермен Толымбаевтың бизнеспен айналысқанын айғақтап беретін өзге куәгерлерден сұрау алуын өтінді. Ал лауазымды шендінің өзінен 1 миллион доллар өтемақы сұрауын сасқан үректің тірлігі деп бағалады. Ят болса адам соны айтады ма? 1 миллион доллар. Не үшін? Жұмыстан шықса, ауырса, ауруханаға жатса, бірдеме болса жарайды. Оппозиция өкілі Болат Әбілев жарыс сөз барысында судьядан сот процесін қайта қарауын өтінді. Яғни Берік Толымбаевқа қатысты жазылған жайттары түгелдей тексеруді талап етті. Алайда судья бұл өтініштерді қанағаттандырмай тастады. 4 айға созылған оппозиция өкілі мен вице-министр арасындағы сотқа соңғы нүкте енді ертең қойылмақ. Гүлбану Аниятқызы, Бауыржан Нарымбетов, Информ бюро, Алматы. Жыл сайын жөндеу жүргізілсе де лезде шұрық тесік таз қалпына түсетін көшенің сиқынан шаршаған Алматының тұрғындары әкім Ахметжан Есімовке наразылық білдірді. Көшелерді жөндеуге бөлінетін миллиардтаған қаржыны көрінген делдал жымқырып жатыр деген тұрғындар тіпті әкімнің өз орнына лайық емес екенін де айтып қалды. Мен Есімовке енді ол кісіні танымағаннан кейін ол кісіге конкретно ештеңе деп айта алмаймын, но бірақ біз Иманғали Тасмағамет ағамыз кезінде кереметі жақсы. Бірде ағылшын тілінде орағытып, бірде пианинаның құлағын дойнап, Алмата, Майя, Первая Любовь деп сайрандататын әкім Ахметжан Есімовке қала халқының өкпесі қара қазандай. Себебі қыстың өзі қырауда қармен алысқан тұрғындар жасшыға шұрық тесік жолдың зардабын тартумен келеді. Қанша мәрте жөндесе де лезде таз қалпына қайта келетін жолдан шаршадық дейді олар. Мысалы кеше мына Достық пен Абайда ойылып кетті. Машина түсіп кетті, көрдіңіздер ме? Неге? Өткені бізді қазір ескі асфальтты қиып алып, сымаламен араластырып қайта салады. Яғни бірнеше қайтарымға түсіп отыр. Биыл қазан айына дейін Алматы қаласында 200-ге жуық көше қайта жөндеуден өтеді. Қазірдің өзінде жалпы көлемі 57 шақырым тұратын 97 көшеде жөндеу жұмыстары аяқталыпты. Ал жұмыстың алғашқы қарқынына 1 миллиард 600 миллион теңге бөлінген. Қаладағы әр көше 5 жыл сайын жөнделіп тұрады дейді әкімшіліктегілер. Зачем бізде жыл сайын ауыстыру керек қой? Болмайды айтпайсың. Жыл сайын істейді ғой, бір істеген жер келесі жылы уже шұқанақ болып тұрады да. Машинаны мысалға налогты алады,
Кейбір көшелердің жыл сайын жөндеуден өтуі де көңілде күдікті күшейтеді дейді тұрғындар. Мәселен, орталықтағы Наурызбай Батыр көшесіндегі жұмыстар үш рет жүргізілсе, сапасыз асфальттың кесірінен Тұрғыт Өзәл мен Сүлеймен көшелері де қайта төселген. Бөлінген қисапсыз қаржы ұстағанның қолында, тістегеннің аузында кетіп жатқан жоқ па деп алаңдайды олар. Сал өзіңіз қараңыз, 5 сантиметр орнына 3 сантиметр салып кетсе, сіз оны өлшеймейсіз. Сіз бен біз білмейміз, солай емес пе? Оны бізде бар тексерсе, оны рұқсат та бермейді бізге. Ал қалған 2 сантиметр деген ол деген 40%. Құзырлы орындар су жаңа асфальт төселген көшелердің қайта қазылуын жолдың астында қалған жылу жүйесінің жаңартылуымен түсіндіреді. Бірақ мамандардың айтуынша барғына бір жұмысты екі рет атқаратын әкімшілікте жатыр. Себебі құзырлы мекеменің қолында қай жылы жылу жүйесі, қай жылы көше жөнделетін жөнінде ақпарат болуы тиіс. Сонда ғана келеңсіздіктен құтыламыз дейді олар. Ал мынау қаладағы әйгілі Әл-Фараби даңғылы. Осының бойымен әрлі-берлі ағылған әкімқаралар бір сәт көліктің терезесінен өзге көшелерге де көз салса екен деп тілейді тұрғындар. Мақсат Мәліков, Данияр Жүсіпов, Информбюро, Алматы қаласынан. Ал отставкаға кеткен Серік Әбденовтің орнына министр міндетін атқарушы болып жұмысқа кіріскен Тамара Дүйсенова алғашқы жұмыс күнін сенсациялық мәлімдемеден бастады. Дүйсенова ханымның айтуынша, енді 6 жылдан соң Қазақстанда бірде-бір жұмыссыз адам қалмайды екен. Ал осы жылдың соңына дейін елімізде 124 мың азамат жұмыспен қамтылмақ. Ауылдағы ағайының ахуалын жұмыспен қамту жол картасы арқылы Тамара Қасымқызы оп-оңай көтермек. Бағдарлама бойынша елді мекендерде қараусыз қалып, әбден тозығы жеткен әлеуметтік мәдени білім нысандары күрделі жөндеуден өтіп жаңармақ. Денсаулық сақтау мекемелері бой көтермек. Осы жөндеу жұмыстарына республика бюджетінен 57 миллиард теңге жұмсалмақ. Сондай-ақ үкіметтегілер елді мекендердегі жеке кәсіпкерлерге 3 миллион, шаруа қожалықтарына 5 миллион теңге несие бермек. Елді мекендерді қолдау мәселесін қойып жатырмыз. Сол елді мекендерге инфраструктураны алып бару, әрбір елді мекеннің мастер картасын жасау, әрбір елді мекендерде өзінің жаңағы даму бағдарламасына қарап, микрокредиттерді беру мәселелерін қарап отырмыз. Ал Серік Әбденовке Алматыда жұмыртқа лақтырып, сол үшін 7 күнін қамауда өткізген Андрей Суканов министрдің отставкаға кеткені дән разы. Алайда Суканов Әбденовті осы реформаның құрбаны деп есептейді. Айта кету керек, кеше әлеуметтік желілерде Әбденов емес осы қисынсыз реформаны бастаған Марченко отставкаға кету керек еді деген пікір жиі айтылған. Оған тіпті үкіметте сынаушы оппозиция өкілдері де қосылған. Естеріңізге сала кетейік, экс-министр Серік Әбденов сәуір айының соңында үкімет басшысының тапсырмасымен Алматы қаласына келгенде оған жұмыртқа лақтырған Суканов Қарағандыны қорғылма деп айғай салған еді. Сол кезде бүлінген костюмін 7 минуттың ішінде ауыстырып үлгерген Серік Әбденов араға 2 ай салып қызметінен кетіп отыр. Бірақ Әбденов орнынан кетті екен деп арқаны кеңге салуға болмайды дейді Суканов. Увольнение Әбденова, оно... Әбденовті орнынан босатқанымен ештеңе өзгермейді. Себебі алғашқы жүйе сол қалпында қалып отыр. Ал Әбденов бәрін біліп тұрса да сол жолды таңдап өз басына бәле тілеп алды. Күні кеше ғана Қарағанды мен Шымкент қалаларында бас көтерген жазасын өтеушілер бөлігі енді Ақтөбе облысынан шықты. Бұл жолы бірден 100-ге жуық сотталушы жаппай төбелесіп жанжал шығарған. Тәртіпсіздік Жем ауылындағы адам өлімі үшін жазаланғандардың арасында шыққан. Жаппай жанжал бүгін түнде болған. Ресми емес ақпарат бойынша төбелес алдымен сотталушылардың тіл табыса алмауынан шыққан. Бұзақылыққа байланысты прокуратура, полиция, қылмыстық атқару жүйесінің өкілдері құлақтандырылды. Сондай-ақ түрмеге ішкі істер департаментінің әскерилері де жіберілді. Жауапты орындар арнайы құрылғыларсыз жанжалды басудың реті келгенін айтады. Қазір сотталушылардың қолындағы қарудың қайдан алынғандығы мен ұйымдастырушылар анықталып жатыр. Екі сотталған жаңағы жарақат алды. Ол екі сотталғанға жаңағы медициналық көмек көрсетілді. Қазір екеуінің жағдайы жақсы. Шымкент қаласында полицейлерге қарсы оқ атылды. Оқиға өткен жексенбі күні қаладағы түнгі клубтардың бірінде болған. Абай аудандық ішкі істер бөлімінің инспекторлары арнайы іс-шара жүргізу барысында 1990 жылы туған азаматтан құжаттарын көрсетуді талап еткен. Өз кезегінде 23 жастағы жігіт қоқан-лоқы көрсетіп, құқық қорғау қызметкерлеріне бағынғысы келмей, оларға қарсы травматикалық тапаншадан бірнеше рет оқ жаудырыпты. Полицейлер лезде шара қолданып, күдіктіні қолға түсірген. Қазір оған қарсы қылмыстық кодекстің бірнеше бабы бойынша іс қозғалып, тергеу амалдары жүргізілуде. Абырой болғанда құқық қорғау қызметкерлерінің арасында жарақат алғандар жоқ екен.
травматикалық тапан шалыны отыр, бетперде алыны отыр, және де қолғаптар алыны отыр. Қай мақсатта ол осы заттарды алып жүргені, ол тергеу барысында анықталады. Қазіргі таңда күдікті азамат басқа да қылмыстарға қатысы бар ма деген күдікпен тексеру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Семейде қайғылы оқиға болды. Жергілікті жылу беру орталығында қайта жөндеу жұмыстарын жүргізіп жатқан жұмысшының үстіне пештің бөлігі құлап, азамат оқиға орнында қайтыс болды. Қайғылы оқиға 30-шы жылдары салынған қазандықта болған. Ескі құрылғыны жөндеу жұмыстар кезінде көмір салатын орын құлап, төменде тұрған бір жұмысшыны басып қалған. Куәгерлердің сөзінше құлаған пештің тым үлкендігінен бірнеше адам зардап шегетін еді. Енді арнайы құрылатын комиссия қауіпсіздік шараларының қаншалықты сақталғанын анықтайтын болады. Теміртауда қыз бен жігіт 5-ші қабаттан құлап бақилық болды. Әзірге жұптың өмірмен бірге қоштасуға саналы түрде шешім қабылдағандары айқындалады. Қол ұстасып жоғары қабаттан секірген жұптың мәйіттерін көлік тұрағының қызметкерлері бірінші болып байқаған. Олар бірден жедел жәрдеммен полицейлерді шақырған. Ал көршілері ғашықтардың соңғы уақытта үнемі ащы суға сылқия тойып алып жүргендерін айтады. Өзгеде жаңалықтар, Атырау облысы бюджетінің жарысына тең соманы жымқырды деп айыпталған экс-әкім Берге Рысқалиевтің туған әпкесі ағасы туралы көпшілік біле бермейтін ақпараттарды басылым бетіне жариялады. Өзінің ағасы жайлы Гүлсім Рысқалиеваның Ақжайық сайтына жазған мақаласын бар жоғы 3 күннің ішінде 16 мың оқырман оқып, 600-ге жуық адам әртүрлі мазмұндағы пікірлерін білдірді. Көпшілікті қызықтырған мақалада Атырау облысының бұрынғы әкімі Берге Рысқалиевке тағылған айыптардың шындыққа жанаспайтыны жазылады. Мақат ауылындағы көпбалалы отбасынан шыққан Бергейдің оқу бітіріп келген 90-шы жылдарақ Жигули отаны болған қаладан көлік тасып, бизнес бастаған айтылады. Осылайша асық алшысынан түсіп, есеп қисабы келіп өңірдегі ең беделді де табысты кәсіпкерге айналады. Ағам Берге Рысқалиев алдымен жеке кәсіпкер ретінде тіркеліп банктен несие алды. Кәсібін көлік тасудан бастады. 1993 жылдың соңында АққШ, Германия, Бельгия сияқты елдерден шарап өнімдерін әкелумен айналысты. Кіріс кірген кәсібінің аясын кеңейтіп, құрылыс пен қызмет көрсету саласында бірнеше нысандар жұмыс істей бастады. Алайда 90-шы жылдары адал еңбегімен жинаған дүние мүлкіне қазір тыйым салынды. Білдебір облыстың бірінші азаматының жеке меншігіндегі мүлкі көп болды. Апайының да айтып отырған осы. 1995-1996 жылдары сыра мен шарап шығаратын жеке зауытын салды. Сондай ақ құрылыс саласын дамытып, мұнай ұңғымасына жөндеу жұмыстарын жүргізген. Мұнай және мұнай өнімдерін жандандыра бастайды. Тіпті Ақтөбе мұнай газ, Маңғыстау мұнай газ сияқты алып компанияларға мұнай газ құрылғыларын тасымалдауды да қолға алады. Мейрамхана, дүкен, баспалар сияқты кәсібін кеңейтеді. Алайда бұл ақиқатқа мемлекет те, қоғам да сенбейді, дейді Гүлсім Рысқалиева. Енді сондай әңгіме шыққан жерде уже енді кім-кімде уже халық дейтін қазір уже кімге сенерін білмейді ғой, шыны керек. Бәрі су осылай болып қалады ғой, пока коррупция бәрі бітпесе, ол солай бола береді. Бәрін жымқырған жоқ қой, кейбіреуін салып атыр, нетті енді үш. Мемлекеттік қызметке ауысқан соң бүкіл кәсібін туыстары мен кішінісі Аманжанның атын ауыстырады. Бұл аздай барлық нысаннан келген табыс кедендік декларацияда ашық көрсетіліп келген көрінеді. Естеріңізге сала кетейік, Берге Рысқалиев облыс әкімі қызметінде болған кезде мемлекетке қарсы жемқорлық әрекеттерге бару, бірнеше мәрте аса үлкен көлемде қазына қаржысын жымқыру, қылмыстық топ құру баптары бойынша айыпталған еді. Атырау соты оны қамауға алу туралы үкім де шығарған. Алайда Берге мен Аманжан Рысқалиевтердің қазір қайда екені белгісіз. Лимар Салих, Данияр Жүсіпов, Гүлбадам Назменова, Ғани Сағындықов, Информ бюро, Атырау облысы. Қазақ зағиптар қоғамы бірлестігінің президенті жұмыстан кетсін. Ал жаңа басшы құрылтай арқылы сайлансын. Бүгін осылай деп шу көтерген 20 мыңға жоқ мүшесі бар қоғамдық ұйым өкілдері Астанадағы бірлестік ғимаратына басып кірді. Зағип жандардың жанайқайын астаналық әріптесі Майдар Сейдәзім тыңдап айтқан еді. Мүгедек жандардың ашуы қатты, әбден зәрезеп болдық дегендер бірлестік президенті Байболат Әбубәкіров пен тағы 17 мүшені ұйымға тиесілі демалыс орындары, балабақша, мектептер мен оңалту орталықтарын заңсыз сатып жіберді деп айыптап отыр. 17 адамды өзінің диктовкасымен бүкіл сделкаларды заңдастырып отыр. А ол бүкіл ол сделкалардың барлығы біздің қоғам мүшелерінің мүддесін қорғамайды. Қоғамның ақшасын біздерде мысалы қайда жұмсалып жатыр, қалай жұмсалып жатыр. Вот әрбір мүше соны білуге тиісті, алайда оның барлығын қазір бізге жасырын түрде ұстайды. Ал Байболат Әбубәкіров тағылған айыппен келіспейді. Ол барлық сатылымдар заң шеңберінде жүргізілгенін айтуда. Құзырлы органдар толық тексерді, заң бұзушылықтар анықталған жоқ деп міз бақтырар емес.
қазір меған сөйлеткізбей отырғаны, мен қазір шындықты айтам, содан қорқып отырмын. Қорқып отырсын. Бірлестік басшысының кеңсесіне лап қойып, басшының қателіктерін бетіне бастық дегендер, мұнымен тоқтамақ емес. Таяуда олар бірқатар мәселелерді тізіп, жоғары сотқа арыз тастапты. Енді сол тексерістің қорытындысы нәтижелі болса, жаңа басшыны сайлап алып, тынышталамыз деп тарқасты. Ал қазіргі басшы мұндай арыз бойынша талай тексерісті бастан кешкен. Сүттен ақ, судан тазамын деуде. Айдар Сидазым, Санат Иманғали, Информбюро, Астана. Хабарым жалғастырамыз. Мейрамбек Беспаев көп жылдан бері бауыр еті балаларына алимент төлемей келеді. Дәл осындай шағымен балаларының анасы сот қарызданып, жауап сәкеден балаларға тиісті ақыны өндіріп алуға бел буған. Сот актілерін орындау департаментінің басшылары бүгін баспасөз мәслихатын ұйымдастырып, берешегінен жалтарып жүрген мыңдаған әкелердің есімдерін жариялады. Танымал әнші Музарт тобының мүшесі Мейрамбек Беспаевтың аттасы Тараз қаласының тумасы екен. Алимент төлемеушілердің тізімінде жүрген 1979 жылы бұл азамат атқару өндірісінен жуырда ғана қысқарған көрінеді. Алайда балаларының алдындағы парызын өтеушілер қатары тым аз дейді мамандар. Тек Алматы қаласы бойынша алименттерін өтемей жүрген 12 мыңнан астам әке бар екен. 1990 қорытындысы бойынша олардың саны 3% қысқарған. Ең қызығы алимент берешегін төлемеушілер қатарында әйелдер мен ата-анасының пайдасына алимент төлейтін балалар да бар екен. Нақты саны онда көп емес, но 10 шақты бар қаламызда. Әйелдер күйеуіне төлейтін алиментті. Билайн компаниясы төлем қабылдайтын жеке терминалдар өздер жүргізген операциялар үшін тым жоғарға сұрауын салып, олар төледен комиссия қоны 3%-дан 0,15%-ға дейін қысқартсын деп отыр. Алайда жеке терминалдың иелері олармен келіспейді. Дәл осындай жолмен әрбір терминалда 1000 теңге салсаңыз, сізден 50 теңге комиссия ұсталынады деп жазылған. Ал Билайн жасап отырған өзгерістерге байланысты, бұл комиссия енді 50 теңге емес, 70 теңгені құрайтын болады. Дәл осындай жолмен терминалдар бар жеке кәсіпкерлер өз шағымдарын енді абоненттердің мойнына артпақ. Тіпті олар терминалдардың үстіне қызыл жапсырма жабыстырып, Билайн операторына бірліктер жүктелмейді деп жазып қойған көрінеді. Билайн компаниясының жетекшілері бұл бәсекелестікті қорғау туралы заңға қайшы екендігін дәлелдеп, 11 терминал иесіне айыппұл төлеуді міндеттеген. Естеріңізге сала кетейік, өткен жылы депутаттар осы мәселені көтеріп, ақы құны тым жоғары екендігін жауапты ведомство басшысына ескерткен болатын. Алайда оңай қаржыдан қалғылар келмейтін терминал иелері мұнымен келісер емес. Есть очень много вариантов оплатить те же услуги связи. Егер үстіміздегі айдың 16-сынан бастап терминал иелері біздің абоненттер төлемдерін қабылдамайтын болса, онда олар өзге төлем қабылдайтын орындардың көмегіне жүгінеді. Яғни терминал иелері өз табыстарының едәуір бөлігінен қағылады деген сөз. Білім және ғылым министрлігінің мемлекеттік жоғарғы оқу орындарынан ашылған арнайы кәсіби білім беретін колледждерді жабу туралы жаңалығына Алматы облысының түлектері түбегейлі қарсы. Жетісу университетінің қасынан ашылған Талдықорған колледжінің студенттері білім алғысы келмейтін оқу орнына барудан бас тартып отыр. Жиналған 700 тәлімгердің шағымдары жетерлік, маңыздысы, обаста білім аламын деп аңсап келген колледждерінің жабылуына бір ауыздан қарсы. Айтуларынша 15 мамандық қала бойынша оқытылмайды, сондықтан облыстан өзге жерге кетуге тура келетін көрінеді. Приводят в другие колледжи, и это меня как очень огорчило, и я не хочу учиться в другом колледже. Почему я должен выбирать тот колледж, который изначально я его не выбрал? Ал тәлімгерлердің ата-аналары шығын көлемін есептеп қойған. Егер бұған дейін жылына 150 мың теңге төлеп келсе, енді бұл ақы 2 есеге өсуі мүмкін. Білім алып келеатқан балалар енді ортасына келгенде қалай енді ол жабылу деген бізге қиынға түсіп жатыр. Жастардан құрылған наразы топқа қарамастан Жетісу университетінде колледжді жабудың барлық шарасы қызу жүргізіліп жатыр. Біз барлық студенттерді орналастырамыз, бітіріп шығады, қолдарына диплом алады. Қазақстанның білім министрлігінің ақпараты бойынша 900 колледж бар, оның 55-і биыл жабылуға тиіс. Лимар Салих, Али Ахмедиев, Айдар Қажымұрат, Информбюро, Алматы облысы. Астана Шортанды ақылы тас жолында тегін жүрушілерге енді аяушылық болмайды. Көлік және коммуникация министрлігі ақша төлемей тас жолда зулап жүргендерге айыппұл салмақ. Осы мәселеге қатысты заң жобасы қазір мәжілісмендердің талқысында. Естеріңізге сала кетсек, осы жолға шыққан жеңіл көліктер қазір 30 теңге төлеп жүр. Алдағы уақытта бұл сома 200 теңгеге көтерілмек.
Астана шортанда ақылы тас жолындағы ақша жинайтын мына қондырғылар шілденің шіліңгір ыстығы 50 градусқа жетсе де, арқаның ақшына аяз 53 градусқа бүрсе де бұзылмауы тиіс. Себебі осылар арқылы шенділер жылына 1,5 миллиард теңге жинамақ. Жүргізушілер онысына да көндіккендей. Енді қалай, ол қойғандан кейін болады ғой. Орта көлемді жүк көліктері ақжәшікке 950 теңге тастамаса қақпа ашылмайды. Жеңіл көлік иелеріне әзірге жеңілдік бар. 225 шақырымдық тегіс жолды 30 теңгемен шауып өтуде. Бірақ бұл жақсылық көпке ұзамайды. Көлік тізгін ұстағандар үшін ақша төлеу әдетке айналған тұстақ жүру құны 200 теңге болмақ. Бір айтары осы ақылы жолдың арғы басынан бергі басына дейін 5 аудан бар. Яғни аудан тұрғындары күре жолға қосылар тұста ақша жинайтын қондырғы жоқ. Бірақ арнайы бейне таспа қойылған. Енді бір ауданнан екіншісіне өтіп келіп жүрген жергілікті тұрғындар үйіне іздеп келген қағаз бойынша құн төлемесе айыппұлға ұрынбақ. При въезде на платную дорогу транспорт. Жүру ақысын уақытында төлемегендерге айыппұл төлеу ісі қарастырылып жатыр. Мәжілісте жатқан заң жобасында бұл тетіктер ойластырылған. Заң қабылданса айыппұл салынады. Ол ақша жолды күтуге емес, ел бюджетіне түспек. Бір айта кетері, жаңа бастамаға көңіл толмайтын жолаушылар да бар. Олар демократиялық елде таңдау болуы керек деген пікірде. В Европе, во всяком случае, всегда есть альтернатива. У вас такой альтернативы нет. То есть бесплатно, есть платно. Алайда тас жол өнемі тақтайдай тегіс болу үшін ақылы жүйе міндетті түрде қажет дейтін шенділерде таңдамалы тегін жол салу жоспары жоқ. Руслан Ербота, Санат Иманғали, Информ Бюро, Астанадан. Қырғызстанға қарай жол тартқан қазақстандық жолаушылар үшін тағы бір кедергі пайда болған көрінеді. Көрші ел енді 16 жасқа толмаған балалар үшін туу туралы куәлікпен қоса суреті бар азаматтықты растайтын қосымша құжат көрсетуді талап етуде. Қазір бұл құжаттарды көші-қон полициясынан алуға болады. Ол үшін арыз жазып баланың екі суретін берулеріңіз тиіс. Сонымен қатар жеке куәліктері, неке туралы куәлік, туу туралы куәлік пен мекен-жай анықтамасы қажет. Аталмыш құжат тегін 3 күннің ішінде беріледі екен. Жарамдығы 1 жыл. Егер балада паспорт болған жағдайда ғана ата-ана мұндай қосымша құжат алудан босатылады. Бұл жаңағы осы үкіметаралық келісімде көрсетілген. Сол себепті қазір осы Алматы қаласы көші-қон полиция басқармасынан осы анықтаман алуға болады. Бүгінгі келіп түскен ақпараттар легі осындай. Амандықта жүздесейік. 31-ші арна қосулы болады.